Salamatsızlar mı? Bir gün biz matematik sağlıklılıktan bir hesapta karastıratın bulamız. Kesti, bu hesaptan belirli boyunca kestede A, B, S, D, E, yani F ağıldan arasında yolların uzunluklar kilometre hesabımen körsetilgen. Yani mına kestede körsetilgen. Körtmüşsünler, mına mına kesti. Al endi A ağılının F ağılına kança türlü yolmen, yani baruğa bolatını tabuğumuz gerek. Bu yerde bir ağıldan bir akıret ötü kajet. A men B'nin arası 15 kilometre deyip mine körsetip dur. Yani A men B mına jerde bir körsetilgen, mına o jerde de körsetilgen. Dal solay, her iki awuldun arasındagı ara kaşıklık körsetilgen. F de A'dan F'ka deyin awuldar kezek be kezek. Al endi bul jerde keybir jollar bar eken. Yani A'dan B'ga ötpey, A'dan tikelei S'ga ötetin jollar bar eken. Mine mına jerde körsetken olar. Ol mine 24 deyit, A'dan S'ga deyin 24 deyit, B'dan Y'ge deyin 60 deydi. S'dan D'ga deyin, yani bölük 20. S'dan Y'ge deyin degen ara kaşıklıklar, yani jeke jeke özleri körsetip berilgen. Solardın ara kaşıklığı körsetilgen. Yani ortada bir awıl tastap başka jolmen odan keyingi awılga ötüp ketüü mümkünçülükter bar degen söz. Ен соларды орналастыру аркылы біз қанша жол бар екенін анықтап шығуымыз керек. Ол үшін бірінші бұл жерде А-дан Б-ға, Б-дан С-ға, яғни кезек кезекпен өтетін жолдар бар екенін білдік. Енді кезектен тыс, яғни ортада ауылды тастап өтіп кететін жолдарды қарастырайық. Яғни А-дан С-ға дейін жол бар екен. Міне А-дан С-ға дейін бөлек жол бар екен ортада Б-ны тастап. А-С-ға. Одан кейін Б-дан Е-ге дейін, яғни Б-Е деген жол бар екен. Міне 60 километр. Е мына жақта бар, мына қатарда қиылса жері 60 көрсетіп тұр. Ой е. Одан кейін С-дан Е-ге. Міне С Е. С-дан Е-ге дейін жол бар екен. Ал енді осы жолдарды енді кезекпен жүріп көреміз. Мына түзу сызықтың бойында мен 6 2 4 6 ауылды A, B, S, D, E, F деген ауылдарды орналастырып шықтым. Енді соларды жүргізіп шығамыз. Яғни кезекпен әр ауылды басып өтетін болсақ, ол бірінші жол деп қарастырамыз. Яғни А-дан Б-ға өтеді, Б-дан С-ға, С-дан Д-ға, Д-дан Е, F бірінші жол. Екінші жолы А-дан Б-ға өтеді, яғни кезек бойынша А, Б, одан Е-ге өтеді. Яғни жаңа Е, Б, Е деген жол бар еді ғой міне. Сол бойынша Б-дан Е-ге өтеді да, одан F-ке өтіп кетеді. Бұл екінші жол. Одан кейінгісі А-дан Б-ға өтеді. A'dan B'ga ötet, B'dan S'ga ötet, S'dan Y'ge ötet yani. S Y degen, buna Y'ge ömü korup, katıstıp kurgoy. S F, bu üçüncü yol. Odan keyingisi, A'dan S'ga ötet, A'dan S'ga ötet, odan D'ga ötet, D, Y, F, dördüncü yol. Одан кейін А-дан С-ға өтеді, тағы С-дан тікелей Е-ге өтеді, С-Е деген бар еді. А-С-ны қолданып жатырмыз яғни бұл жерде. Одан F-ке өтеміз, бұл 5-ші жолы. Ең соңғысы, яғни А-дан С-ға өтеді, С-дан Б-ға қайтады. Яғни ешқандай бұл жерде жол, басқа артық жол басылмай. Б-ға өтеді, енді Б-дан тікелей Е-ге қарай жүретін жол бар еді. Сол жолмен барады яғни. B, E, odan F'ye jüredi. F. Sonra bu 6. yol. Yani doğru cevabı S. 6 eken.